солай ортаны өзгерту үшін жаңағы жылыжайды да аткөрімді да қоюға тура келді. Бірақ оны мен өмірлікке қойдым деген жоқ. Оның барлығы жаңағы айтпақшы тәжірибе болып, білім, ғылым болып жүректе баста сақтаулы. Ал ендігі болашақта не істейміз деген оймен айналып келіп, жаңағы Қытайға барып келу ойымда болып, жаңағы Қытайда туған інім екі бірдей склад ұстайды. Қазақстан, Тәжікстанға тауар тасымалдайды. Соны бір көргім кеп, және тауар алмақшы болған кісілер болса, біз көмектесе аламыз. Келіссең, біздің жаңа тасымал серіктестікпен тасисыздар, келіспесеңіздер басқада жетеді. Сол жағынан біраз жұмыстар жасасам деген. Үлкен сомада үлкен техника алғысы келген адамдар, біз жаңағы Қытай тілін білгендігіміз себепті, және менің туған інімнің тасымал серіктігі склаты 2 КАМАЗ 2 склаты болғандығы себепті, солардан пайдаланып осы жақта қазақтарға пайдам тисе деген. Және өзімнің тіл білгендігім себепті, жаңа екі елдің достығы жақсы, визасыз режимнің барлығы себепті, жаңағы қазірге байлап атқан малым болмағасын, байлап атқан малымды сатып үйге айналдырғасын, жаңағы үлкен техника, үлкен сомамен тірлік бастамақшы болған, болмаса завод, бірдеңелер алмақшы болған кісілер болса, соларға еріп барып, яғни аудармашы болуыма, болмаса бірге еріп барып алып беруіме, сосын жаңағы толықтай Қытайдан алып келіп Алматыға әкеп беруге дейін көмектесе аламын. Мен осығанға дейін біраз ірі орындардың оң қолы болып, жұмысшыларын да басқарып, бүкіл тауарына да ие болып, ол жерде мен бригадир да болдым, жұмысшы да болдым, бухгалтер да болдым, бастықтың орнына бастық та болдым. Сондай үлкен тірліктерді басқасында болған жігітпін. Сол ерекшелігімді пайдаланайын деген. Яғни жаңағы өзімнің математика оқығам, есебімді, педагог болғам, адамдармен жұмыс жасауды, сосын жаңағы өмірден алған бір жаңадан шыққан заттарды таныстыруды, адамдардың арасында сондай жұмыс жасамақшы болып жатырмын, Алла қаласа. Бірінші сол әке шешемнің басына барып келсем деген. Екінші, жаңағы інімнің жасап атқан тірлігін көзіммен көріп, сосын осы жақта кісілердің тіл білмеймін, барғанға ыңғайсыз болып тұр, интернеттен алайын десем жалған тауар әкеліп жатыр, тасымал ақысы қымбат болып отыр дегендердің барлығына көмектесуімізге болады. Әрине мен оған өз бағамды ешқандай қоспаймын. Мен бір затқа ешқандай өзім баға қоспаймын. Мен тек адал еңбегімді аламын. Жігітше келсем, мен тілмәш болам ба, тілмәш болып берем. Тауардың бағасын түсіріп, ең төменгі бағаға дейін келістіріп берем. Тауар тасымалдайсың ба, ініме ең төменгі берілетін мүмкіндіктерді бергізуге көмектесем, бірақ мен еңбегімді адал аламын. Яғни бұқа тасып жүрім, мен ол арасынан бірдеңе деп әуре болмай, сен маған қанша бересің, басына 5.000 ба, 10.000 ба, осылай анық есебі, анық дос ажырамас деген. Солай жұмыс жасауға тырысаппын. Енді қазір мен ойлану үстіндемін, жоспар құру үстіндемін. Мүмкін қайтып жылыжаймен айналысармын, қайтадан жаңағы бордақмен айналысармын. Бірақ қазірге мен осы жоспар құрып, ой қорытудамын. Соның үшін әдем идеяларыңыз болса, менің WhatsApp-ма жазыңдар, 8707 680 60 66. Комментарийға жақсы, барынша жақсы сөз, жарымыз деген жақсы сөз жазуға тырысайық. Алға қазақ елі күш бірлікте. Топтасып ұшқан торғайды тұрымтайда ала алмайды. Жан жаққа тартсақ, барлығымыз жем боламыз.